Жағы сауатсыз бен надан деген ұғымның арасы екі бөлек нәрсе да. Сіз ғой. Кеңес үкіметі келіп бізге бір сауаттылықты үйреткендей, оқи аламыз, қазіргі күнгіден ағылшын үйренем десең де, не үйренем десең де, бәрі қолыңнан келеді да. Қабілетіңе дейін жетеді, не істеймін десең дегендей. Бұл дүниеге байланысты сауаттылық. Егер де ол жақсы нәрсе, егер де іргетасында ол ақиқатқа қатысты білімді болса, ал ақиқатқа қатысты білімсіз болсаң, надан деген ат беріледі. Дүниеге байланысты сауатың мол болса да, білмейтін нәрсең болмаса да, физиканы шағып бересің мына жерге, химияның формуласын айтып бересіз ба, математиканы мына жерге өрнектеп бересіз ба, бірақ ақиқаттан хабарың жоқ ба, керек емес па, ол надандық деп аталады. Сол себептен хат танымау, сауатсыз жаңағы нәрсеге байланысты, хат танымау, сауатсыз болу деген нәрсе, оны айып көрмеді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Тіпті ол сипатпен өзінің пайғамбарын атады. Фаамину биллахи ва расулихи набийил умми. Қараңыздар. Иман келтіріңдер, ей жер бетіндегі күллі адамзат, Аллаға және оның елшісіне, әлгі сауатсыз немесе хат танымайтын пайғамбарға. Көрдіңіз ба? Алла Тағала оны кәдімгідей не көріп тұр оны? Оның дүниедегі жазу оқуды білмейтін мен не қылайын дейді Алла Тағала. Ол менің хатымды танып тұрған адам ғой дейді. Келесі сөзінде соны айтып жатыр. Әлләзи юъмину биллахи ва бикалиматихи. Аллаға және Алланың кітабындағы сөздеріне иман келтірген. Бірақ дүниеге қатысты жаңағы хат танымайтын. Сондықтан надандық деген нәрсе бөлек ол. Ана хат танымау, сауатсыз болу деген ол бөлек нәрсе. Ол айып емес ол. Біздің ата әжелеріміз дүниеден ол буынның соң өтіп кейінгі буын келе жатыр ғой. Сол кездегі жаңағы әже аталарға қарасаңыз, намазы бүтін, оразасы бүтін, бірақ қол қойамайды. Сондайларды көрдік біз. Жазамайды, оқиямайды да. Міне абырой, ақиқатты таниды. Анау ештеңе етпейді, біреу қоя салады орнына, біреу толтыра салады оны. Ал енді ақиқатты танысаң, оның үстіне дүниені танысаң, онда жақсы болады ол. Ол күш үстіне күш болады да. Міне сондықтан олар сені сүйікті дос тұтып алар еді дейді өздеріне қарай. Болды, сен енді олармен бір тақырыпта, бір темада, ертең олар саған тағы да бір нәрсені ұсынады, сен онда қабылдайсың, тағы бір нәрсені ұсынады, соны қабылдайсың, сол күндердің бір күні олар мақсатына жетеді. Бір 50 жылдан кейін ел жаңа дегендей, елші де жоқ, дін де жоқ дегендей. Осындай бір жоспар құрған еді. Алайда күллі нәрсені бақылаушы Раббысы ол нәрсеге жол бермеді. Өзінің жаңағы пайғамбарын жаңағындай жағдайларда құтқарып қалады. Сондықтан келесі аятында айтады: «Валаула ан саббатнака». Егер де біз сені ақиқатқа қарай бекемдеп, нықтап, табанды қылып қалмағанда сол жерде, қараңыздар, жаңағы сен ойды ойлап отқан кезде, мен араласып деп тұр ғой Алла Тағала, уахимен келіп, сені сол ақиқатқа қарай нықтап, босауға болмайды деген нәрсені түсіндіріп қалмағанда, лақода сөзсіз, ей пайғамбар, китта таркану илейхим шайян қалила, азғантай болса да оларға ыңғай таныта жаздадың ғой дейді. Көрме? Сәл де болса дейді, қараңыздар. Сәл де болса сен оларға қарай, сұнысына қарай еңкейе жаздадың. Міне қауіп қай жерде тұр? Қауіпті көрдіңіз ғой қай жерде тұр? Принцип деген нәрселер ол босамайды ешқашан.